Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Макроэкономика дәрісін біз одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі тақырып экономикадағы жалпы тепе-теңдік. Жиынтық сұраныс пен жиынтық ұсыныстың базалық үлгілері, үлгісі дейді. Мұнда қарастыратын сұрақтар жиынтық сұраныс және оған әсер етуші факторлар. Жиынтық ұсыныс соның кейінстік және классикалық үлгілер және ADIS үлгісіндегі макроэкономикалық тепе-теңдік. Тақырып жалпы сіздерге таныс. Sizler bugün deyin ұсыныстың екендігін, сұраныстың екендігін білуге тиіс едіңіз. Енді соның жиынтық үлгілері, яғни жиынтық сұраныс және жиынтық ұсыныс туралы айтпақшы боламыз. Ады ағылшын тілінде макроэкономикада ADIS үлгісі шығарылым көлемі мен баға деңгейінің ауытқуларын, олардың өзгеру себептері мен салдарларын жалпы түрде зерттейтін базалық үлгі болып есептеледі. Яғни бұл үлгінің көмегімен мемлекеттің экономикалық саясатының әртүрлі нұсқалары қарастырылады. Яғни мемлекеттік саясат негізінен осы үлгіге негізделеді деп айтуға болады. Бұл өте кең таралған үлгі, өйткені нарықтың заңын сіздер жақсы білесіздер, сұраныс пен ұсыныс механизмдер арқылы реттелетіндігін. Міне, сондықтан мемлекет бұл жиынтық ұсыныс пен жиынтық сұраныс үлгісін еш уақытта назардан шығармайды. Сонымен жиынтық сұраныс, бұның белгіленуі А, Д деп белгіленеді. Бұл макроэкономикалық субъектілердің, яғни нарықта қызмет ететін фирмалардың, кәсіпорындардың, үй шаруашылықтарының деген сөз. Белгілі бір уақыт кезеңінде әдетте бір жыл алынады. Өндірілген тауарлар мен қызметтерге деген жиынтық шығындарын білдіреді. Яғни жиынтық сұраныстың тарапында тұрған кімдер? Тұтынушылар. Бұны естеріңізге сақтаңыздар. Ағылшын тілін аударғанда қалай жазылатынын көріп отырсыздар. Бұл екі жағдайда қарастырылады, жабық және ашық үлгіде. Экономикалық тұрғыдан қарастырылып, жабық дегеніміз бұл сыртқы ортамен ешқандай байланыс болмайды. Бір елдің шеңберінде қарастырылса, мына яғни ұлттық сатып алушылардың ғана мүмкіндіктерін белгілі бір баға деңгейінде сатып алғы келетін және сатып алуға мүмкіндіктері бар соңғы тауарлар мен қызметтердің жиынтық көлемін білдіреді. Тағы да қайталап айтамын, жиынтық сұраныстың артында тұрғандар бұлар өзіміздің жабық үлгідегі, өзіміздің сатып алушылардың белгілі бір баға деңгейінде өндірілген тауарлар мен қызметтерді сатып алуға кететін шығындар немесе мүмкіндіктері. Формуласы көріп отырсыздар, осылай жазылады. Бұндағы Q ады үлгісі дегеніміз жиынтық сұраныс немесе ұлттық табыс, С дегеніміз тұтыну шығындары, И инвестициялық шығындар және G мемлекеттік шығындар. Бұны бұрыннан сіздер білуге тиіссіздер экономикалық теория пәнінен. Ашық экономикалық жүйеде ады толыққанды 4 макроэкономикалық агрегатталған элементтерден құралады. Олар үй шаруашылықтарының тұтыну шығындары, фирмалардың инвестициялық шығындары, мемлекеттік шығындар және таза экспорт. Ашық экономикалық жүйе дегеніміз бұл жаңағы сыртқы ортамен байланысы бар жүйе, яғни халықаралық байланыстарды мен бірге айқындалатын жиынтық үлгі болып есептеледі. Яғни ашық экономикалық жүйеде ады макроэкономикада барлық субъектілер жиынтық шығындар тарапынан қанағаттандырылуы тиіс дейді. Енді негізгі макроэкономикалық теңдік ретіндегі ады-ның формуласы, яғни жиынтық ұсыныстың формуласы, жиынтық сұраныстың формуласы ашық экономикалық жүйеде мынандай сипат алады. Бағана жабық экономикалық жүйеде оның формуласы мынандай еді. Міне. Енді ашық экономикалық жүйеде оның формуласы мынандай күйге енеді. Мұнда айырмашылық неде? Айырмашылық таза экспорттар мекен. Яғни ашық экономикалық жүйеде макроэкономикалық тепе-теңдік сыртқы байланыстармен қарым-қатынасты айқындайды деген сөз. Жиынтық сұранысқа
Bağalık және бағалық емес факторлар әсер етеді. Бұны бұл да сіздерге бұрыннан таныс. Сұранысқа баға және бағалық емес факторлар әсер ететін болса, жиынтық сұранысқа да тура сондай бағалық және бағалық емес факторлар әсер етеді. Негізгі фактор әрине баға. Қайсысын айта аласыңдар? Естеріңізде бар ма жоқ па? Сұраныс пен бағаның арасында қандай тәуелділік бар еді? Қайсысын айта аласыңдар? Баға жиынтық сұраныстың аса маңызды детерминанты болып есептеледі, немесе аса маңызды факторы. Естеріңе түсіре аласыңдар ма? Баға менен жиынтық сұраныстың арасында кері тәуелділік бар. Баға өссе сұраныс төмендейді, баға төмендесе сұраныс артады. Естерінде қалмаған ештеңе. Бостан бар біздер жиынтық сұраныстың қисығын шығарамыз. Бұл бағаның белгілі бір деңгейінде сатып алынуы тиіс тауарлар мен қызметтердің көлемін бейнелейтін графикалық көрініс. Яғни өндіріс көлемі мен бағаның жалпы деңгей арасындағы кері тәуелділікті сипаттайтын қисық. Мен жерде жаңа менің сұрағыма жауап тұр ғой мінекей. Кері тәуелділік. Оның қисық сызығы міне мынандай. Ады қисық сызығы мінекей. Яғни жиынтық сұраныстың қисық сызығы жоғарыдан төмен қарай теріс көлбеу ретінде орналастырады. Абсцисса өсінде жалпы ұлттық өнім, ал ордината өсінде баға орналасады. Яғни баға төмендесе жиынтық сұраныс артады, баға жоғарыласа жиынтық сұраныс не істейді? Кемейді. Екеуінің арасында кері тәуелділік. Бұны біз ақшаның сандық теориясымен түсіндіре аламыз. Ақшаның сандық теориясы бұл айналыста қанша ақшалар болатын болса, қанша тауар массасы болатын болса, соншалықты ақша сәйкес келу керек. Яғни әрбір өндірген тауарлар бірлігіне айналымдағы ақша қызмет жасайды. Міне мына сандық теориясының формуласы МВ тең болады ПК деп тұр. Осыдан біз міне жиынтық сұраныстың анықтаймыз. Жиынтық сұраныс мінекей тең болады ақша тауарлар барлық тауарлар көлемін бағаға бөлгендегі формула шығатын. П экономикада баға, Q дегеніміз жалпы ұлттық өнім немесе ұлттық табыстың нақты деңгейі, М дегеніміз экономикада ақша мөлшері, П дегеніміз ақша айналым жылдамдығы. Мінекей осы формуладан байқаймыз. Баға өскен кезде мінекей баға көтерілгенде көтпістер. Қолдағы ақшаның нақты көлемі қысқарады. Сәйкесінше тауарлар мен қызметтерге деген сұраныс төмендейді. Демек, баға өскенде жиынтық сұраныс не істейді? Төмендейді. Міне осы арқылы жиынтық сұраныстың көлемі мен бағалар деңгейі арасындағы кері тәуелділікті байқаймыз. Кері тәуелділік. Естеріңізді сақтаңыздар. Демек, жиынтық сұраныс пен бағаның арасында баға негізгі фактор болып есептеледі. Немесе негізгі детерминатор арасында кері тәуелділік орналасқан. Жиынтық сұраныс қисығының теріс көлбеулі болуы, мінекей, теріс көлбеулі болуы, жаңа біз айтып кеттік. Үш себептерге байланысты, немесе үш бағалы факторларға байланысты. Бірінші Кейнс әсері дейді. Яғни пайыз мөлшерлемесінің әсері бірінші, екінші Пигу әсері. Нақты классикалық қалдықтар әсері мен байлық әсері, үшінші импорттық сатып алушылардың әсері. Кейнс әсерінде, демек пайыз мөлшерлеменің әсерінде, міне формуласы баға жоғарылайды, ақша қысқарады, инвестиция сәйкесінше экономикаға тартылады, пайыз артады, инвестиция төмендейді, нәтижесінде жиынтық сұраныс қысқаратын. Демек, Кейнс әсерінде де баға жоғарылаған кезде жиынтық сұраныс көлемі есе қысқарады. Көріп отырсыңдар ғой формуласын. Келесі, Пигу әсерінде де баға көтерілгенде нәтижесінде мінекей жиынтық сұраныс тоже қысқарады. Яғни ақша көлемі қысқарады, шығындар қысқарады.
Яғни сатып алулар қысқарады. Үй шаруашылығы. Сәйкесінше жиынтық сұраныс төмендейді. Импорттық сатып алулар әсерінде де мінекей баға көтерілген кезде таза импорт қысқарады. Өйткені жаңағы айналым төмендейді. Нәтижесінде жиынтық сұраныс төмендейді. Міне үш факторда да кейін сәрсенде де, пигу әсерінде де, импорт сатып алу әсерінде де баға жоғарылаған кезде жиынтық сұраныстың төмендегендігін көрсеттік. Осы аталған бағалық факторлардан басқа жиынтық сұранысқа бағалық емес факторлар да әсер етеді. Мына жерде біз бірдеңені айтпай кеттік. Мінекей қараңыздар. Баға бойынша жиынтық сұраныс көлемінің өзгеруі баға бойынша, яғни жиынтық сұраныстың өзгеруі мына теріс көлбеу сызықтың бойымен жүреді екен. Міне, бойымен жүреді. Мына қағиданы сақтаңыздар есіңізде. Баға бойынша жиынтық сұраныс көлемінің өзгеруі аты қисығының бойында болады дейді. Міне, бойында. Енді бағалық емес факторлардың әсерінен, міне, яғни бағалық емес факторлардың әсерінен ады қисығы, ады қисығы основной, оңға жылжиды тұтасымен, немесе солға жылжиды. Айырмашылық бар ма? Бар. Демек, мындай қорытынды шығарамыз. Бағалық факторлар жиынтық сұраныс қисығының бойында өзгеріс жасаса, бойында өзгеріс жасаса. Мына маған айтып кеттік. Ал бағалық емес факторлар жиынтық сұраныс қисығын я оңға өзгертеді тұтасымен, я солға қарай жылжытады. Бұл екеуінің айырмашылығы. Енді бағалық емес факторларға не жатады? Немесе бағалық емес факторлар дегеніміз не? Бұл сол жиынтық сұраныс қисығының негізгі құрауыштарына, яғни тұтыну шығындарына, инвестициялық шығындарға, мемлекеттік шығындарға, таза экспортқа әсер ететін барлық факторлар. Олар қандай факторлар? Тұтыну шығындарына қандай бағалық емес факторлар әсер етуі мүмкін? Тұтыну шығындарына бағалық емес факторлар, бұлар тұтынушылардың табысы, мінекей. Тұтынушылардың әл-ауқаты, тұтынушылардың болашақтағы күтуі, тұтынушылардың жеке табыс салықтарындағы өзгерістер, міне осылар. Енді инвестициялық шығындарға қандай бағалық емес факторлар әсер етуі мүмкін? Олар пайыз мөлшерлемелері, әртүрлі субсидия, бизнес салықтары, жеңілдетілген несиелер, тағысын тағы. Мемлекеттік шығындарға қандай бағалық емес факторлар әсер етуі? Ол мемлекеттік саясат. Таза экспортқа қандай бағалық емес факторлар әсер етуі? Олар валюта бағамдарының өзгеруі, сыртқы нарықтағы жағдайлар. Міне осы факторлар жиынтығында нәтижесінде жиынтық сұранысқа әсер ететін бағалық емес факторлар болып табылады. Сонымен біз не білеміз? Жиынтық сұранысқа әсер ететін бағалық факторлар және бағалық емес факторлар. Бағалық факторлар және бағалық емес факторлар немесе бағаға қатысты факторлар жиынтық сұранысқа кері тәуелділікте болады. Енді жиынтық ұсыныс. Бұл АЭС әрпімен белгіленеді. Яғни экономикада бағалардың әртүрлі деңгейінде өндірушілердің нарыққа ұсынылатын немесе өндірілуі тиіс соңғы тауарлар мен қызметтердің жалпы саны. Бұны да басқаша айтқанда жалпы ішкі өнім деп атайтын екен. Айырмашылық неде? Жиынтық ұсынысты сыртында немесе жиынтық ұсынысты туындататын кімдер? Өндірушілер. Тауар өндірушілер. Ал жиынтық сұраныста кімдер болып еді? Тұтынушылар. Айырмашылық бар ма? Бар. Енді
жыйынтық ұсыныс қисығы. Бұл да жаңағы жыйынтық сұраныс қисығы секілді. Бұл ұсыныс көлемінің елдегі бағаларының орташа деңгейіне тәуелділігін көрсететін графикалық көрініс. Бұл керісінше оң көлбеулі дейді. Қазір көрсетеміз. Жиынтық ұсыныстың сипатына да бағалық және бағалық емес факторлар әсер етеді. Біріншісі жиынтық ұсыныс көлемін өзгертеді. Тоже АЭС қисығының бойымен өзгертеді. Бағалық фактор. Ал екіншісі АЭС қисығын оңға немесе солға жылыстады. Енді жиынтық ұсынысқа әсер ететін бағалық емес факторларға не жатады? Технология. Негізінен. Және ресурстардың бағалары, ресурстардың көлемі, салық, нарық құрылымдағы өзгерістер. Міне, жиынтық ұсынысқа әсер ететін бағалық емес факторлар. Енді жиынтық ұсыныс қисығын классикалық және кейінстік мектептер тұрғысынан түсіндіруге болады. Классикалық үлгі экономиканы ұзақ мерзімде қарастырса, кейінстік үлгі бұл қысқа мерзімде қарастырады. Ұзақ мерзімді кезең бұл экономикада толық жұмыс басшылық кезеңі деп болады. Тауар бағаларының өзгерісіне ресурс бағалары бейімделетін кезең деп те айтуға болады. Ал классикалық үлгіде ұзақ мерзімдік АЭС қисығы елдің өндірістік мүмкіндіктерін анықтайды. Оның негізгі шарттары мынадай. Классикалық үлгідегі өндіріс көлемі тек өндіріс факторлары мен технологияға байланысты, бағаға тәуелді емес. Екіншіден, экономика өндіріс факторлары толық қамтылған жағдайда жұмыс жасайды. Яғни бұл жерде өндіріс көлемі потенциалды көлемге тең деп атайды. Үшінші шарты бағалар мен атаулы жалақы икемді болады. Олардың өзгерістері нарықтардағы тепе-теңдікті ұстап тұрады дейді. Классикалық үлгіде АЭС қисығы тік сызық түрінде болады мінекей. Көріп отырсыздар. Бұл классикалық үлгіде. Ол өндіріс көлемінің потенциалды деңгейін сипаттайды. Потенциалды деген сөз нағыз әлеуетті деңгейін деген сөз. Яғни жұмыссыздық деңгейі өзінің табиғи деңгейінде болады. Ал өндіріс көлемі ресурстар толық қамтылған жағдайды қарастырады. Яғни ұзақ мерзімде жиынтық ұсыныс қисығындағы өзгерістер өндіріс факторлары мен технологияларды өзгерту кезінде орын алуы мүмкін. Енді қысқа мерзімді, немесе бұл кейінстік үлгі деп атайды. Кейінстік үлгі экономиканы қысқа мерзімді кезеңде қарастырады және ол келесі шарттарға негізделеді. Экономика өндіріс факторларын толық қамтылмаған жағдайында жұмыс жасайды. Бағана назар аударыңыздар. Мұнда өндіріс көлемі өндіріс факторлары мен технологияға байланысты бағаға тәуелді емес дедік қой. А мына жерде керісінше экономика өндіріс факторларын толық қамтылмаған жағдайында жұмыс жасайды. Екінші шарт тауар бағалары, атаулы жалақы, басқа да атаулы шамалар икемсіз. Оларға нақты өзгерістер өте баяу әсер етеді. Үшінші нақты шамалар, яғни өнім көлемі, нақты жалақы жұмыс басшылық нарықтық өзгерістерге өте сезімтал болып келеді. Міне бұл кейінстік үлгіде. Былайша қарапайым тілмен түсіндіргенде, былай айтуға болады. Яғни макроэкономикалық тепе-теңдік қысқа мерзімде өндіріс факторларының толық қамтылмаған жағдайында жұмыс жасайды дейді. Бұл енді расымен де солай ғой. Ал ұзақ мерзімде ол белгілі бір өзінің айналымын алады, жаңағы бір қалыпты деңгейде жұмыс жасайды деген сөз ғой. А қысқа мерзімде оларда әртүрлі өзгерістерге тап болуы мүмкін. Мінекей кейінстік үлгідегі жиынтық ұсыныстың қисығы көлденең сызық түрінде болады мінекей. Көлденең сызық түрінде болады. Яғни жиынтық сұраныс тарапына болатын өзгерістер өндіріс көлемін әсер етеді, ал бағалар деңгейі өзгеріссіз қалады. Мысалы, ақша ұсынысының төмендеуі жаңағы АД қисығын АД 2 қисығына қарай ығыстырады дейді. Бірекей. АД қисығын АД 2 сызығына қарай ығыстырады. Нәтижесінде экономикалық тепе-теңдік Е нүктесіне, бірекей, Е 2 нүктесіне қарай жылжиды.
Сонымен жиынтық ұсыныс қисығы үш кесімдіден тұрады. Үш кесімдіден тұрады мінекей. Кейінстік үлгіде көлденең сызық, аралық үлгіде мінекей жаңағыдай өзінің классикалық стилінде болады. Ал классикалық үлгіде ол тік сызық түрінде болады мінекей. Сондықтан үш кесімдіден құрылатындығын мына жерден көріп отырмыз. Енді ады АЭС қисықтарының қиылысқан жағдайлар экономикада өндірілген өнім көлемімен берілген баға деңгейінде тепе-теңдікті білдіреді. Яғни екеуінің қиылысуы жиынтық сұраныс пен жиынтық ұсыныс қисықтары бұл макроэкономикалық тепе-теңдікті көрсетеді. Оның графикалық көрінісі мінекей көріп отырсыздар. Жиынтық сұраныс қысқарғанда экономикада қандай өзгерістер орын алады? Бұл жағдайды тегеріш деп атайды. Тегеріш әсері. Тегеріш әсері дегеніміз мінекей бұл жиынтық сұраныстың бағалық емес факторлардың ақша ұсынысының төмендеуі, мемлекеттік шығындардың қысқаруы, салықтардың көтерілуі әсерінен қысқаруы. Соның салдарынан өнім көлемінің қысқаруы және баға деңгейінің тұрақтылығын көрсететін механизм. Экономикаға қандай да бір фактордың әсерінен жиынтық сұраныс пен жиынтық ұсыныстың күрт өзгеруін сілкіністер деп атайды. Яғни шок. Былай ғой, қандай да болмасын макроэкономикалық саясат осы жиынтық сұраныс пен жиынтық ұсыныстың тепе-теңдік жағдайына әкелуіне жұмыс жасайды. Тепе-теңдік жағдайына әкелуіне жұмыс жасайды. Сонда ғана жаңағы экономикадағы тұтынушылар менен өндірушілердің жағдайлары қанағатты деңгейде болады деп есептейді. Әрине ол үнемі мұндай тепе-теңдік жағдайда болады деп мен айта алмаймын. Бірақ соған әкелуге мемлекеттің экономикалық саясаты қызмет жасайды. Яғни бұлар тепе-теңдік жағдайларға келген кезде ғана мемлекеттің саясаты тұрақтандыру саясаты деп аталады. Ол жаңағы экономика бір түзу сызықтың бойымен жүрмейтіндіктен, ол циклдық тұрғыда болатындықтан, әрине макроэкономикалық тепе-теңдікте ұзақ мерзімді кезеңде ұстай алмайды. Әртүрлі факторлардың есебінен олар ауытқып отырады. Міне қысқаша осы әдебиеттердің тізімін көріп отырсыңдар. Назарларыңызға рахмет дейміз.